Елбасы Украина президенті Петр Порошенкомен телефон арқылы сөйлесті. Мемлекеттер басшылары Украинада қазіргі ахуалды, сондай-ақ екі жақты ынтымақтастық мәселелерін талқылады. Петр Порошенко жоғары деңгейдегі кездесуді өзінің Астанада өткізуге ықыласты екенін растады. Ол сонымен қатар таяу уақытта Норманд төрттігінің сыртқы істер министрлері мен шығыс Украинадағы дағдарыс жөніндегі байланыс тобының кездесуі өтетінін, онда Қазақстанның елордасына талқыланатын құжаттың жобасы әзірленетінін атап өтті. Телефон арқылы сөйлесуге Украин жағы бастамашы болды.